1 маусым күні әлем балаларды қорғау күнін атап өтті. Мерекеге орай Оралда да айшықты шаралар ұйымдастырылды. Батыс Қазақстан облысы Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанындағы этномәдени бірлестік өкілдері әр ұлттың рухани құндылықтарын насихаттап, балғындарға сыйлық таратты. Ал Зачаган кентінде жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен ойын алаңқайы ашылды. Мерекелік шаралар туралы толығырақ тілші әңгімесінде. Жадыраған жаз әрдайым айшықты мейраммен басталады. Маусымның алғашқы күні қаланың бірнеше аумағында мерекелік думан ұйымдастырылды. Достық үйінің алдына жиналған мына балғындар ұлттық киімдерін киіп, дәстүрлі музыкалық шығармаларды орындады. Балбұл жанған көздерінен ақ көңіл күйлерінің көтеріңкі екені анық аңғаруға болады. Ассамблея жанындағы этномәдени бірлестік өкілдері балаларға тегін балмұздақ үлестірді. Біздің этномәдени бірлестіктері жылма-жыл балалар үйіне, ауруханаларға, балалар мекемелеріне барып көмектерін көрсетіп, сыйлықтарын алып баратын еді. Бүгін мінекей өзіміздің алаңымызда осы балалардың ән шашулары, билері, әдемі көңіл күйлері осы мейрамды айшықтап тұрғандай. Балаларымыз аман болсын, осы бақытты балалық шақ болсын. Ал Зачаган кентіне қарасты Рыбцех ауылында балалар ойын алаңқайы ашылды. Бұл жергілікті кәсіпкерлердің тартуы. Заманауи әрі әсем жабдықтар орнатылған алаң ауыл балалары үшін ғажайып тосын сый болды. Ойын алаңқайының салтанатты ашылу рәсімінде көрермендер өз өнерлерін көрсетті. Біздер автор своей жизни тренинг орталығының түлектері, достигатор белсенді топтары осы бүгінгі мейрам қарсаңында балалар алаңының ашылуына Ақсай қаласының және Орал қаласының спонсорларын жинауға белсенді кеттік. Соның ішінде бүгінгі күні мақсатқа жеттік. Облыстық отбасы үлгісіндегі балалар ауылдың тәрбиеленушілері мерекені биыл Уланова кәсіпкерлік нысанында тойлады. Игі шараны қамқоршылық кеңес мүшелері жүзеге асырған. Балғындар әсем табиғат аясында арқан тартыс, футбол, экологиялық квест ойындарынан бақ сынады. Біздер қамқоршылық кеңеспен бірге өзіміздің жыл жоспарымызда көрсетілген. Өткенде күні кеше ғана біздерде осы майдың 24-нде жұлдызды шеруіміз өтті. Қамқоршылық кеңестің бірге бірлескен іс-шараларымыздың оның сыртында отбасылық күні өтті. Бүгінгі мерекелік шара маған қатты ұнады. Бос уақытымызды тиімді өткіздік. Мен спортпен айналысқанды жақсы көремін. Әсіресе волейбол ойынын ұнатамын. Балаларды қорғау күнін жыл сайын кең көлемде тойлаймыз. Дегенмен биылғы мереке ерекше болды. Жастар шығармашылық орталығының өнерпаздары мен камералық оркестр мүмкіндігі шектеулі балаларға музыкалық кеш сыйлады. Шапағат арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының құрылғанына 10 жыл. Айтулы датамен тұспа-тұс келген мерекені атап өтуге ата-аналар да атсалысты. Олардың бәрі жаңа біздің ерекше балаларға үлкен жаңағы тәрбие. Олар жаңағы осындай ортаны көріп, ортаға бейімделеді. Балалармен біздің мамандар жұмыс істейді. Мамандардың мақсаты осы балаларды өздерін өзі күтіп үйрету. Біздің балалар музыкаға, әуеніне үйретіп, оркестр құрып, әннің дыбысына ілесу, сондайларды үйренеді. Ал қалалық мәдениет және демалыс саябағында шымылдырған түрген шараға 500-ден астам балғын жиналды. Барлығы оқу озаттары, интеллектуалдық және спорттық сайыс жүлдегерлері. Концерт барысында қалалық қосымша білім беру орталығының өрендері ән мен биден шашу шашты. Осы біздің балалар шынымен де біздің бақытты болашағымыздың бір жарқыны деп айтсақ та қателеспейміз. Осы біздің қазіргі кезде балаларды көркейтіп, ойнату, балаларға бақытты өмір сыйлау, осыны біздер тәуелсіздік елде сүріп жатқанымызды балаларға білдірту біздің басты парызымыз болып есептеледі. Әрқашанда біздер балаларға осындай көңіл-күй, осындай мерекелерді көпте ұйымдастыруымыз керек. Айта кетейік, 1 маусымнан бастап қала мектептері жанындағы жазғы сауықтыру лагерлері өз жұмысын бастады. Еркебұлан Смадияров, Тарас Қажымов, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.